Сәлем, бүгінгі біздің тақырыбымыз қай жеріңіз ауырады? Бүгінгі сабақта өтетін жаңа сөздеріміз: басым ауырып тұр, ішім ауырып тұр, тісім ауырып тұр, қолым ауырып тұр, белім ауырып тұр. Тапсырма: суреттерге мұқият қарап, сұрақтарға жауап бер. Жанардың қай жері ауырып тұр? Дұрыс айтасың. Жанардың қол ауырып тұр. Жанардың қай жері ауырып тұр? Иә, Жанардың іші ауырып тұр. Жанардың қай жері ауырып тұр? Иә, Жанардың тісі ауырып тұр. Ендігі тапсырма: сөздерді тиісті орнына қой. Өзіңді тексер. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, қандай шағымыңыз бар? Менің басым ауырып тұр. Ұйқы тыныш болмаса да бас ауруы мүмкін. Иә, соңғы уақытта дұрыс ұйықтай алмай жүрмін. Және де таза ауада көп жүріңіз. Мына дәріні күніне 2 рет ішіңіз. Рахмет, сау болыңыз. Сұрақтарға жауап бер. Жанардың қай жері ауырып жүр? Дұрыс айтасың, бас ауырып жүр. Неліктен бас ауыру мүмкін? Ұйқы тыныш болмаса да бас ауырады. Дәрігер Жанарға қандай кеңес берді? Дұрыс айтасың. Дәрігер таза ауада көп жүру керектігін айтты. Осымен сабағымыз аяқталды. Кездескенше.